Пари матч және про хоккей лигасы жеңіске қуатталған. Армардақ тағай, назарларыңызда снежные барсы және би барс арасындағы матчтың үздік сәттері. Артем Аргаков шәкірттері бірінші минуттан бастап басымдықты алғысы келді. Қарымта шабуылда алаңгерлерді гол соғуға барын салды. Дегенмен де ойындағы алғашқы голды қонақтар соқты. Өздерінің жүйелі ойындарын сәтті пайдаланған би барс хоккейшілері бар мүмкіндікті голға айналдыруда күш жігерді танытты. Ойынның 12-ші минутында әртесінің пасын ұтымды пайдалануға жігіттер ниеттенді. Гол соғуға асыққан би барыс дегеніне жетіп алғашқы шайбаны 12-ші минутта соқты. Артем Ананичевтің пасынан кейін Александр Воробьев шайбамен көзге түсті. Араға секундтар салып Артем Аргаков шәкірттері кезекті шайбаны соғып үлгерді. Бұл жолы гол соққан ойыншы Никита Ситников болды. Қақпашы Владислав Пестов бұл соққыны қайтаруға ешқандай қауқары болмады. Бейбарс командасы 0-2 есебімен алдыға шыққаннан кейін қарсыластары тіпті есеңгіреп қалды. Және де ойынның 17-ші минутта 3-ші шайбаға да кезек берілді. Алаңгерлері қорғаныста өте көп тәртіп бұзуға барды. Бейбарстың қарқыны шабуылда өте жиі орын алды. Ойынның кезекті бір шабуылында ешқашан мүмкіндікті мүлт жібермейтін бейбарс хоккейшілері шайбаны соғу үшін алыстан да соққылар жасап көрді. Алаңгерлері де бірнеше рет мүмкіндікті асырғысы келді, бірақ та еш мүмкіндіктері еш кетті. Бейбарс командасы ойынның 17-ші минутта алыстан Дмитрий Тесленко соққы бағыттап, қақпашы Владислав Пестовты тағы да сәтсіз өнер көрсетуіне себеп болды. Матч есебі 0-3. Ойын екінші бөлігі басталған сәтте снежные барсы командасы есепті қысқарту үшін шабуылдар жасады. Және ойынның 22-ші минутында дегендеріне жетті. Дегенмен де атыраулық команда алаңгерлеріне мүлде басымдықты бергісі келмеді. Және қаншама мүмкіндіктерді соқпаған бейбарс жігіттері сан соғып қалды. Тәртіп бұзушылықтарда жиі орын алды. Шайбамен жазаланатын жігіттер командасын кемшілікке тастап кетті. Ойынның 22-ші минутында снежные барсы командасы дегеніне жетуге тырысты. Қарымта шабуылдарда 17-ші нөмірлі ойыншы Александр Воробьев кезекті шайба соғуға ниеттенді. Бірақ та өзінің мүмкіндігін пайдалана алмаған ойыншы бұл сәтте өкінішке тәртіп берген сияқты еді. Александр Воробьев өз мүмкіндігін сәтті пайдаланды. Есеп айырмасын қысқарту үшін снежные барсы командасы бар күш жігерді салды. Қарымта шабуылдарда тағы да гол соғуға би барыс асықты. Бірақ та қорғанысты бұзып жарып Денис Михнин әртесіне керемет мүмкіндік сыйлады. Алаңгерлері матчта қорғанумен болды. Тіпті алыстан соққы бағытта би барыс жігіттері қақпашының мазасын қашырды. Осылайша Артем Аргаков шәкірттері басымдықты алды. Матчтың статистикасы назарларыңызда. Снежные барсы командасы 20 соққы бағыттан, қарсыластары 45, алаңның орта жерінен шайба қосылуы 22-16, тәртіп бұзу бойынша есеп 8-6. Құрметті көрермен, матчтың қорытынды есебі 1-4, бейбарыс командасының сенімді жеңісі.